Бизнестегі тайталас. Салматылық кәсіпкерлер импорттаушылармен бәсекелесуге дайын. Отандық өндірушілер сырттан әкелінген тауарларды өз елімізде өндіруге қауқарымыз жетеді деп отыр. Осы тұрғыда мемлекетте барынша қолдау көрсетуге әзір. Отандық өнімдерді жетілдіру мақсатында үкімет 1 миллиард теңге бөлмек. Қаржы ұлттық кәсіпкерлер палатасына беріледі. Олар өз кезегінде кәсіпкерлер үшін сөрелерді жалға алады. Ал бизнесмендер өнімдердің сапасын жіті қадағалауы тиіс. Кәсіпке бет бұрып келе жатқан алматылық кәсіпкерлер тауарларын халықаралық талапқа сай өндіру үшін барын салмақ. Мы стараемся соответствовать качеству. Біз әрдайым сапалы өнім шығарып, оны талапқа сай өндіруге тырысамыз. Тұтынушылар бағасына сай тауар алуы тиіс. Бұл кәсіпкерлердің ең басты ұстанымы болуы қажет. Елімізде кәсіпкерлікпен айналысу ережелерін жеңілдету мақсатында түрлі амал жасалуда. Соның ішінде шағын және орта бизнес үшін жаңа мүмкіндіктер туып отыр. Осы жылдан бастап сауда орындары өз сөрелерінде 30% отандық өнімді қоюға міндеттелуі мүмкін. Сонымен қатар кәсіпкерлерді қолдау үшін ұлттық компаниялар мемлекеттік сатып алуға қажетті өнімдерді отандық кәсіпкерлерден алатын болады. Ал алматылық кәсіпкерлер үшін жуырда 13 миллиард теңгеге жасалған келісім шарт айтарлықтай қолдау болмақ. Мемлекеттің кәсіпкерлікпен айналысу ережелерін едәуір жеңілдету жолында бір қатар жұмыстар жасалуда. Сондай-ақ бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында мыңнан аса жоба қолдау тапты. Атап өтерлік Алматы экономикасында шағын және орта бизнес 27% еншілеп отыр. Өткен жылы көрсетілген қызмет пен өндірілген өнім көлемі 428 миллиард теңгеден асты. Кішігірім кәсіпорындардың шығыны 482 миллиард теңгені құрады. Ескере кетерлігі жалпы республикалық портфельдің бизнеске қарастырылған 56% Алматының шағын бизнес несиесіне бөлінеді. Перизат Күмекбайқызы, Мұрат Тайжанов, Алматы телеарнасы.